Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл тарихшы мен сұхбат бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Белгілі қаламгер, Қазақстан Республикасы ұлттық архивінің архивист маманы Аха Тәшу. Аха, қош келіпсің. Қош көрдік. Келген қадамыңа өлбітсін, тілегіміз де шықпаған. Рахмет. Әрекетіңе азаматтық алғысымды білдіремін. Енді әуелгі сұрақты мынадан бастасам ба деймін. Қателеспесем, осы ұлттық архивінде құрылғанына 16 жылдай бетер болды ау деймін. Өзің де сол жердің кәнігі мамансың. Қазір мынау басшылық қызмет кім? Өзің нендей саласында жүрсің? Осы хақында кішкене ақпар бере кетсің. Рахмет. Ұлттық архив қазіргі мына қаламыздың дәл ортасында жүрегінде сендердің орналасқан керемет ғимарат кезінде мықты жобамен салынған болашақтың үлкен көзқарасын білдіретін ғимарат. Қазір біздің қазіргі басшымыз Сағила Есімсейітқызы Нұрланова. Бұрын президент әкімшілігінде ұзақ жылдар қызмет істеген, 20 неше жыл. Өте білікті, білімді осы саланың өте жоғары дәрежедегі маманы. Кәсіби маман. Кәсіби маман. Оның үстінде енді қазіргі уақытта жаңа тың деректерді ашып, шетелден құжаттар әкеліп, жеке текті құжаттарды қабылдау жағында жұмыстың дәрежесін көтеруде өте керемет сүбелі жұмыстар істеп жатыр. Ол жаңа басшымыздың біліктілігінің арқасында деген сөз. Оның үстінде бұл жерде енді бәрі ылғи кәсіби мамандар, ұзақ жылдар істеген, бәрі әркім өзінің саласында өзінің жұмысын жақсы біледі. Мен енді осы архивтің ішіндегі жеке тектік қормен жұмыс жасау бөліміндемін. Сол жерде төте жазуы, шағатай жазуы дейміз көне. Шетелден келген құжаттар бар, соларды аударамыз. Және мына жеке тұлғалардың құжаттарын қабылдаймыз. Ақын жазушылар, профессорлар, ғалымдар, ірі мемлекет қайраткерлері, әр сәлен тұлғаларының жеке құжаттары, қолжазбалары бізде сақталады. Соны қабылдайды. Қазір 50-дің үстінде жеке қор бар. Ой, әжеп көрек. Енді бірнеше оны атап айтатын болсақ, мысалы, Әлкей Марғұлан қолжазбалары, сызбалары, карталары деген сияқты бәрі бар. Жазушылардан сол Тұрсынбек Қақышев бар, мысалы, Ақселеу Сейдімбек бар. Не бейбіт Құсанбек кеше ғана 60 жас жылдығы болды ғой. Ол үстінде жеке құжаттары бар. Сол сияқты басқа да медицина ғылымдарының саласының адамдары, және тарихтан әртүрлі саланың ғалым профессорлар жаңағы тұлғалардың құжаттары қабылданады бізде. Оған сіздер сол не істейсіздер сонда? Оны қайтадан көшіріп, таратып сөйтіп отырасыздар ма? Оны қабылдап алып, реттеп, аварап өткізіп жасау дейді ғой. Реттеп, әрбір бөлік бөлімдерге бөледі оны. Жаңағы фото құжаттары бар, қолжазбалары бар, кітаптары бар, алғашқы нұсқалар дейді. Сол сияқты әртүрлі офис жасап, жеке тұлғаның өзі болмаса жаңағы семьясындағы өкілімен арнаулы келісімшартқа отырып, сол бойынша мәңгілікке сақталады. Бұның сақтау қоймасы өте керемет. Өзінің температурасы бар. Температурасы, ылғалдылық, анау мынау бәрін сақтап тұрады. 24 сағат бойы жұмыс істейді, мамандар бақылайды, қарайды. Сол жерде, бұл жерде ешқандай шірімейді құжаттар. Бұзылмайды. Өте сақтау. Енді кәсіби ғой, стандартты. Және өзіңіздің сөзіңіздің шығында мына шетелден келген құжаттар дегенде бірнеше рет айтып қалдыңыз. Осы шетелден келген құжаттар деген не құжаттар? Осыны ашылап бұнда енді қазірден бұрыннан бері қарай қазірде міне басшыларымыз шетелде сақталған шетел архивіндегі қазаққа қатысты, қазақ тарихына қатысты құжаттар дейді мысалы үшін. Хаттар кезіндегі жазылған архивте сақталған солардың көшірме нұсқаларын әр жерден жинау. Мысалы үшін биыл да қызметкерлер барып келді Түркияға, Германияға, шетелге әр жерден сол құжаттар жинайды. Енді мынау қазіргі
сол бурун акелинген Россиядан келген, Татарстандан, Өзбекстандан, жан жактан келген кужаттардын ичиндеги жана Чагатай Төтө жазууларды мен аударып жатырмын. Сизге Чагатай мен Төтө. Сизге тиесилүү. Иә. Ал эн башка Сизден дээр кара илгерлеп кететиндер барбы? Ол энди азыр аударылуу үстүндө болуп жатır. Одо француз тили бар, агылчын тили бар, кытай тили бар, немис тили бар. Оларды ар бөлөк-бөлөк мамандар. Салар. Мен мына саласын аударам. Мисалы үчүн жана Мустапа Шокайдын эки катын аудардык. Осы катка кеңирээк токтоло кетпиш. Бул энди булай, Мустапа Шокайды билесиздер. Бүкүл алаш жорту билет. Жаш Түркүстөн журналын чыгарган, 29 жылдан 39 жылга дейин 117 санын чыгарган. Парижде турду, Берлинде турду. Сол кезде биздин колубузга түшкөн бир катында мына Абдулахап Октай билесиз, өзбек азаматы. Мына түркү бүкүл түркү журту биригиңдер дейди го мисалы Шокай. Сол сыяктуу сол алаш ордашылар менен Чокайлар менен этене байланыштуу болуп сол жанагы Берлинде Жаш Түркүстөн журналын чыгарып турган. Соган жазган каты. Бул 39 жылы Парижден Берлинге жана Октайга жазган каты. Бундагы мазмуну былай. Биз дейди мына бүкүл түркү алемин оятуу үчүн олардын күрөшкөрлүгү рухун оятуу үчүн олардын бирлигин калыпташтыруу үчүн биз осу төтөн деп жазып жүрдүк. Төтөн жазуу. Чагатай төтөн жазуу. Түркү журналдарын баары тааныйт. Осу мен чыгара берейик. Мына Крисага көчтү го. Крисага көчкөн күндө де биз осу мен чыгара берүүбүз керек. Үткөнү буну жаңагы эңкиген кардан эңгиген балага дейин тааныйт. Болмаганда биринен бири алып окуйт. Сол аркылы биригүүгө ар карай саясий эркек жасоого. Одон кийин анын мазмуну өтө көп. Саясий, экономикалык жагдай, алемдик акпарат, адабият, маданият, салт дастур. Бүкүлү камтылган. Өтө мазмуну кең журнал болгон. Одон кийин бүкүл жерге тарап турган. Бүкүл түрк мемлекеттерине. Сол үчүн жагы сол жазууну тааныйтын ортак жазууну биз колдоно берүүбүз керек дейт. Ал энди кээ бир эстик баламыз жагы сол кезде жаңағы мына жаңа жазуға көшу керек еді. Онда типті керемет болар еді. Ол менше жаңсақ пікір. Өйткені ол жаңа жазуды бүкіл халық танып болғанша қай заман. Сол үшін мына жазуды сақтайық, осы жазумен шығара берейік, жалғастырайық деген хатта. Ал енді ол бір абзац қана, кішкентай ғана хат болғанмен, оның айтылып тұрған әрбір сөзі өте маңызды тарих. Оның мәселе құраударып қоя салу емес, оның астарын ашуға тырысамыз біз. O ne айтылып тұр? Осы сөз арқылы не білдіріп жатыр? Соны ашуға тырысамыз. Бірінші қат сол. Екіншісі мына Ғабдылқадыр деген бір азамат бар екен. Жаңа хатта айтылады ғой. Иә, ол жоқ, ол хат емес, бөлек. Мына екінші хат. Бұл Стамбулдан жаңағы Парижге жазылған, Мұстапаға жазған хат. Ғабдылқадыр деген бір жақын інісі болып келеді екен. Бұл соғысының хаты. Мұстапаға жазып отыр. Мұстапаға енді айтатыным сол. Сол жазганда былай жаңагы әлемде не болуп жатыр мысалы үчүн өзүң эстиген жаңылыктар жыйнаган материалдарын кат аркылуу салат экен. Сонда Габдылкадыр деген адам энди жагдайым өтө кыйын дейт да, нан табуу өтө кыйын дейт. Көрдүңүз ба? Бирок материал менен камдоо үчүн ал калам кагазын тауып соңку тыйынына дейин сонун иштетип нан алмай материал жаңгы Түркүстөн Жаш Түркүстөнгө чыгатын материалдарды камдап отур. Ол онун өтө алашчыл, өтө жаңагы мыкты адам. Жаңгечтилик. Жаңгечтилик. Көрдүң ба? Сонда бул каттар сизге жетеди. Менин жаңагы колдун кыскалыгы жете алмай жатырмын. Бирок катты жолдойм сизге алды тагы да материалдар жиберем дейт. Осы жерде сөзүңүздү көрөйүн. Қателеспесем Қанбиба Есенғараева болу керек. Осы Мұстапа Шоқайдың Ақ жол газетіндегі байланысты ол кісі жеке шығарды. Айтып енді осы біз енді Абдуахап Қаран атаймыз шоқайтанушы ретінде, иә, Мұстапа Шоқайды. Сонда Дархан Қыдырәлі жүр. Осы кісілер ғой енді Мұстапа Шоқай деп жүргеніміз. Сол кісілердің есімін шығарды ма екен? Бір 13 па 14 том шықты. Иә, иә. Соған осы сіз айтып отқан материалдар кірді ма, кірмеді ма? Бұл кірген болу керек негізі. Кірген болу керек. Бірақ сол енді бізде өзіміздің архивте сақталғаннан кейін біз оны аударған міндеттіміз.
аударууга міндеттіміз. Ол қанша рет аударылып, қанша рет басылса да, ол артық болмайды. Дұрыс па? Ал енді тағы қандай мәлімет бар екен? Тағы қандай мәлімет дегенде, Алашордаға қатысты десеңіз, тағы да сол хаттармен бірге келген бір бір беттік қаралау хаты дейміз ғой. Қаралау. Үстінен арыз жазған ғой, былайша айтқанда. Бұнда енді қалай дегенде, бұл Чоқайдың материалы. Сол енді Чоқай заманындағы материал, бірақ Чоқайдікі емес. Ол жерде автор жазылмаған. 29-32 жылдар деп қана жазылған. Кімнің жазғаны белгісіз бірақ. Бірақ сол хаттармен бірге келген алынып келген құжаттар. Бұның ішінде жаңағы Құлымбетов білесіздер. Ұзақбай Желдібайұлы Құлымбетов, Оразжан Досып, Темірбек Жүргенов. Осылар дейді. Ұлтшыл фашистер дейді. Бұлар өте зиянды көшпенділікті дәріптейді. Бұлардың құйыршықтары енді мына Шұбартаудан шығып жатыр, Қарқаралдан шығып жатыр дейді. Мен бірнешеуінің есімін жазып қояйын, айтып берейін. Бұнда жаңағы Шұбартаудан жаңағы Құлымбетовке, Оразжан Досыпқа, Темірбек Жүргеновке ниеттес, зиянды, халық жауы боп есептелетін мына жерде Асылбеков, Нұрпейісов, Ғабдуллин деген адамдар бар екен. Осыларды ұстау керек. Оны Арғынов, Мұқатаев, Тайсарин дейді. Сол сияқты тағы бірнеше адамдарды атайды. Көрдіңіз ба? Жаңа белгісіз қатты. Сонда мына жердегі аталып тұрған жаңа 5-6 адамның аты тұр да. Сонда біздің енді тарихшыларымыз, ғалымдарымыз осы адамдардың кім екендігін. Бұлар неге қаралауға ұшырайды? Бұлар неге жаңағындай ірі тұлғалармен қосылып аталады? Ол белгілі тұлғалардың есімін бүкіл халық біледі. Ал мына кісілерді де білу керек. Бұлар қазақ үшін не істеді сол кезде? Солармен бірге атап аталады. Жаңағы мысалы үшін Ұзақбай қазақ КСР атқару комитетінің төрағасы болған адам. Ұзақбай Желдібайұлы Құлымбетов. Ал бұл кісі мына Карлак Алжир түрмесіне қарсы шыққан ашық түрде. Ашық түрде қарсы шығып 37 жыл ұсталып 38 жыл атылып кеткен. Қалық жау. Темірбек Жүргенов атылып кетті. Оразжан Досып атылып кетті. Енді жаңағы аталған адамдар бәрі атылып кеткен шығар. Оның қаншасы ақталды, қаншасы сотталды ол белгісіз. Сонда осы жаңағы кішкентай құжаттың өзінің айтары бар да, осы арқылы ашуға тырысу керек та. Жаңағы арнаулы айланысатын адамдар. Бұл сол Шоқаймен неге байланысты сол болады. Мынау қалай болғанда да енді біздің тарихтың дені Ресей империясымен байланыстағы тарих қой. Ар жағы Қытаймен байланысты, Ресеймен қой. Екі көршіміз болғаннан кейін қарым қатынас, геосаясаттың барлығы, мәдени қатынастардың барлығы солармен тікелей қатынаста болды ғой. Бұл енді дәлелді талап етпейтін шындық. Сол мына өзіңізге байланысты сұрайын деп отырғаным Ресей архивтері. Сіздер ең көп мәлімет солар болса керек, сіздердің аударып отқан дүниелеріңіз солар болу керек. Осы Ресей құжаттары, оның ішіндегі мынау Кенесар, қазақтың соңғы хан деп жүрміз. Осыға байланысты қандай мәліметтер қолдарыңызға түсті? Енді бұл Кенесарының заманы десеңіз, енді 1800-дің басқы кездері ғой. Ол кезде мына Шағатай жазуын тікелей қолданған. Кенесар өзінің қол жазбасы да бар, бірнеше хаттары бар бізде. Орысшаға аударылғандары да бар. Бірақ сол Шағатайдағысын бірнеше оны аудардық. Бұнда Көшек Сұлтан, Көшек дейді ғой, Көшек Сұлтан, Кенесары екеуінің мына орыстың дуанына жазған хаты бар. 36 жылы ма, білесіз ана Саржанды мына Ташкеннің құсбегі шақырып қасындағы жақындарымен қырып тастады ғой. Қастандықпен өлтіріп тастады. Сол кезде бұл Ұлытауда Саржанның ауылы отырған. Сол кезде мына ауылында енді Саржан кеткеннен кейін ол бассыз қалды ғой мысалы үшін. Кенесары анжақ мынжақта соғыспен жүреді. Бопай ханым қарындастары. Ол да сол жаңағы жорықтағы адамдардың ат көлігін, киім кешегін, қару жарағын дайындап, ол ат үстінде жүрген адам. Сөйтіп жүргенде жаңа ауылды кеп шауып кетеді. Орыстар. Орыстың әскері кеп. Бұлар шабатта біразын қырады, адамдарын әкетеді, мал дүниелерін талап әкетеді. Сол кезде енді кешігіп келеді, Кенесары кеп содан барып жаңа хат жазады ғой. Сен қайтар дейді жаңағы. Жаңа Көшек Сұлтанның ұлы кеткен,
Sosun Bopay Hanım'ın oğlu Nurkan Sultan. Oslar kolga alıp bitkin. Bunların keyin tağdır neyi oldu? Ol belgisiz. Biz hazır saytlardan iş aktarsanız tabılmaydı. Bunların arayı tarihi neyi oldu? Sonra kaytar deyip dur da. Kaytarıp bir. Adamlarımızı kaytarıp bir degen. Talap mörümen özünün kolu koyulgan. Oğan baylansı, keri baylansı çıkan da cevap bulmak. İyi. Kayıt, bunun cevap katları bulur mümkün. O kayda saklanan bilmeyimiz de. Köp. Bırak bu Kenesar'ın yazgan katı. Kenesar'ın yazgan katı. Ya. Odun güngü tağı bir katında buna bargan elçileri tutak kalgan koy. Orslar. Elçileri tutak kalgan. Sosun Sibirge'yi de bir gün arasında. Bir neşe gün. Solar da kaytar deydi. Solar da kaytar bir. Кешеги жауп болуп жүргөн кезде элимиз бытырап кетти. Сен энди бүкүл орустар энди кол астымдагы элим деп айтасыңдар, казакты да, кыргызды да, өзбекти да. Ал кол астындагы элге чын жарастык беретин болсоң, онда адамдарыбызды кайтар. Бурунгу бири-бирибизден өлгөн адамдарды кузумак коёк. Болмаган 10 жыл тынчтык бир. Айтпесе биз неге көшөмүз дейт да жанагы. Үргөнүшкө кыйваага карай кетебиз. Бугарга карай дейт. Ондагы астарын ойлоп көрсөңүз не? Сол жакка барып жанагы түркү эл кой энди. Солор менен бирксе күчөйөт. Күчөйгөнүн өздөрүнө кайда чабылды. Онда бастырмайт да. Сол боюнча жазган кат. Онун астары сол менен айтылат. Бул Чагатай тилинде го. Чагатай тилинде. Бул мәтин өзүңүз алдырып Я өзүм алдым. Кодор дейди ой, кодор чыктыңыз ғой. Осы туура Кенесарға байланысты дүниенің бірі өзіңіз білесіз. Біздің мынау енді Астана дейміз, оның ішінде бұрын Ақмола ғой енді. Оның ана жастар шағын аудандағы ең бір көне зират. Қазір енді. Біз естейміз сол жерде балуан шолақтың қалиясы жатыр деп естейміз. Сәтуақас Так, сол жерге жерлетіп, оны өзіңіз біліп отырсыз. Сымағыл сәті бақасыпты. Енді кәне өртеп жібергендегі күлін әкеп. Ол да символдық дүние болса керек. Жалпы енді сол жерде Кенесарының 200-ге жоқ әскері. 250. 250-ге жоқ әскері, иә. Шәйіт болғанын білеміз. Осыған байланысты сол қорымдағы адам есімдерін, ондағы мәліметтерді таныстыңыздар ма, оқыдыңыздар ма? Енді бұл былай. Бұрын осы ұлттық архивте Ұларбек Дәлейұлы ақын істеген. Мен ол кезде Алматыдан енді келіп жатқан кезім. Содан мына жерде ол ашық жатқан жастар шағын ауданда. Ашық жатқан қорғандарда. Сонда сырты қоршалмаған. Сырты қоршалмаған. Оның көп жерін сырып тастаған, құлып тастар сынған. Қиыратқан, сосын құрылыс салып жіберген. Соны анан жалғасы сыру керек болды. Сол кездегі басшылық... Қай жерлері сырылып болды? Ары шеттері сырылып кетті. Оны білетін кісілер айтқанда 1609 жылғы тас болған дейді. Көне? Көне. Сол жоғалып кеткен. Мынау 1969-ға дейін. 1969-ға дейін? Бертінге дейін екен? Бертінге дейін бар. Одан кейін жапқан. Ана оба ауруы тараған, сол кезде көп адамдар жерленген екен, соны жауып тастаған екен. Обаның адамы бұны... Обаның адамдары? Обадан болған адамдар? Обадан бар екен. Сол жерде көп. Өте көп бейіт. Неше мың адам жатыр ол жерде. Сонда бұны кезінде... Жалпы жиынның адам саны несі адам саны дегенде шығарылмаған. Ол құлыптастар көп сынған. Одан бұның жойылу бір жағынан бұрын ішіне шаңғымен жүреді екен. Шаңғымен? Шаңғымен кәдімгі машық жасайтын майданға алған. Сосын ананы құлыптастарды атқылап кәдімгі мылтықпен нысана қылған. Ненің әскерлері ғой, ақ пен қызылдың әскері. Иә, содыр соны машық қылып, соны құлыптастарды атқан. Көбін доқтың белгісі көп өте. Содан кейін енді осыны қорғауға қалдыру үшін сол кездегі басшы мына Марат Әпсемет деген ғалым, білесіз. Міржақып танушы. Сол кісі сол Ұларбекке тапсырма берген екен. Ол жаңа ұмтылыс арыққан бауырымызды шақырдық. Сонымен оқи бастадық, дәптерімізді алып алып, шіліңгіршілдеде 40 күн жатып, сол жерде оқыдық. Бір шетінен бастап отырып. Бір шетінен бастап отырып оқыдық, сонда жаңағы айналып кеп, кісі бойынан биіктеу тасқа кеп тірелдік, сонда балуан шолақтың әніне арқау болған Ғалия апамыз жатыр екен.
1922 жылы Галия Тілеу қызы деп анық жазылған. Ол со жерде. Төте қарпы. Е, төте жазумен жазылған. Енді ары қарай сол қол енді қорғауға алынды ма қазір? Қазір енді қоршалды ғой. Мәселен, жаңағы біз енді 2000 3000-ға жуық құлпта соқтық. Аты жөн нетіп отырып жазып отырып. Руына дейін жазылған, жылдары жазылған. Енді көп сынып кеткен, көп жерге шөгіп кеткен деген сияқты қиратылған. Ол жерде енді кемінде бір қазірдің өзінде енді қанша мың десек болады? 5-6 мыңдай тұр. Ол мына ауыз жақтар оқылған жоқ. Ол кезде біз Шағатай жазуды білмейміз. Шағатай да бар екен ғой. Шағатай жазу, көне Құран жазу, арабша жазулар бар. Ол жерде енді не сияқты құлпытастар тұр. Оны енді қарау керек тағы да алдағы уақытта. Енді сөйтіп келіп жаңа бір құлпытастан жаңа Кенесары сарбаздары. Білесіз мына Тайтөбеде бекініс құрып Кенесары. Сол жерде Ереуіл қостығып Алталашқа сауын айтып мына Ақмола бекінісін шапқан 38 жылы. Ақмола бекінісі сол кезде мына қазіргі Қажымқан стадион бар ғой. Сол жерде Ақмола бекінісі болған. Соны шапқан сол кезде жаңа Басықара батыр бастап кіреді. Сауатсыз кіріп соны оқушат. Сонда 250 адам сол жерде шайт болады ғой. Соның бәрін әкеп осы мына көкпе зираттар дейді. Иә. Есіген ғой, иә. Е. Сол кезде сол жерлеген мына жерге. Басықара батыр сонда мында жатыр ма? Осында жатқан болып тұр ғой. Енді сол бірге сол шабуылды өлген адамдар. Бәрі осы жер көкпел зираттығы дейді екен сол кезде. Бұл не деп атайған екен? Көкпел зираттығы ма екен? Көкпел зираттығы дейді екен. Қандай? Көкпел. Көкпел. Е. Сонда сондай бәріне бір тас қойған. Осыны таптық. Оны жуудық. Маркермен анықтап отырып шығардық. Жылын несін бәрін қарап. Сол жерден табылды. Сіздер суретін түсіріп алдыңыздар ма? Суретін түсірдік. Қағазда бәрін. Жуудық деп не айтып отырсыз? Жуғанда жаңағы ескіріп кеткен саңғырық бар, құстың саңғырығы дейсің. Иә. Челегімізді апарып, трапымызды апарып жудық кәдімгідей. 40 күн жаттық шілдеде. Ойбай. Ыстықта. Сөйтіп оқыдық. 3000-ға жуық адамдық оқыдық дейсіздер ме? Иә, 2800-ге 2800-ге оқылдық. Сол арқылы оның жаңағы керемет жер екендігі тіктеліп, сол арқылы қоршауға себепкер болдық дейміз ғой енді. Былайша айтқанда. Сонда жеңеге ана Кенесарының құрбан болған әскерлер бар емес пе? Топтап жерлеп бір не қойып отыр ма? Әрқайсына қойған ба? Әрқайсына қоймаған. Жекелеге қойған. Иә. Біреу қойып қоя салған ғой. Не дейді сонда? Ол жазуда не дейді? Ол жазуда енді жаңағы Кенесарының сарбаздары 50 төре ішінде шәйіт болды дейді. Шәйіт болды. Кенесары сарбаздары деп жазылған екен. Шәйіт болды. Рухына тағызым етеміз деп сөйтіп жазылған ғой. Тағы басқа бір қандай бір адамдар жолықты бір айрықша болды ма сонда? Айрықша негізі бір қажылар бар екен ол жерде. Ол енді бері ғой шамасы 19-шы ғасыр ғой. Сол 800-дің маңайындағы тастар бар. Айтып отырмын жаңа ол кезде Шағатайда жазуын танымаймыз. Ұстазымыз болған жоқ. Өз бетімізбен үйрендік. Ол кезде енді шыны керек оны тани алмадық. Кейбір жазулар. Е. Енді әлде көруге болады оның негізі. Қарап көру керек. 1600-ден бастап 1650 дедіңіз бе? 1609. Ойбай. Ол кезінде болды ол Ақмола кезінде. Мынау көлемі үлкен екен. Біраз жерге дейін барады екен. Қазіргі анау қазіргі анау маңайында қабат үйлер тұр ғой. Солардың бәрі қабырлық болған екен. Сол кезде білетін кісілер сол 1609 жылы құлпытас бар деп. 69-дан бастап өзірге жерлеу тоқтатқан. Обаның несінен бұл? Е. Енді мына өткенде Қосшыда бір тас таптық. Ода Молдабай деген адамның құлпытасы екен. Үлкен әулет болған сияқты. 15 метрдей ұзындықтағы ашық қорған. Соған жаңа кісі бойындай тас қойған. О да 1321 жыл деп жазылған. Қойыпты. Бұл жоқ. Ол Хизр аша. Біздің жаңа жыл санауымызбен 1900-ге тура келеді. Тура. Е. Бірақ 1321 жылы деп жазылған. Ер зайыпты адамдардың бейі деген енді оның енді аты жөні
жазылып тур, аудардык, чыгардык. Энди билетин тарыхчылар аны ким экенин аныктаса, типти керемет болот. Сонун касында тагы бир кулуп таштадыр. Бирок ал сынган, бөлүнүп кеткен. Көрдүңүзбү? Бул жерде жана Сардар деген жазуудун сулбасы бар. Кол өшүрүлгөн, кыйратылган. Аны бийиктин үстүнө 3 бутту бирдеме орнотупту кезинде. Темирдин сыныктары чыгып тур. Семент алган. Бул 1900 жылдар ошомо. Бул Кенесарын заманына келип тур. Ушул жерде костукту жап жакын жер. Касы го. Сонда сонун энди аны алдагы убакытта кошуну каймагай анда. Мына Лесная Полена дейбиз го. Ий. Сонун арткы жагында ормандын арасында. Ий. Энди алдагы өткөндө кеч бөк кетти. Мына Бакытбек Кадыр журналист бауырбыз билесин. Ий, билем. Сол экибиз бардык, сол жазып чыгарды макаласын. Энди сол алдагы убакытта жанагы баганагыша жууп чайып аны кынадан тазартып жазуун лупа менен окуу керек. Алып чыгуу керек. Көп жазуу керек. Бирок сынып кеткендер жан жак. Бул одо энди алдагы убакытта буюрса зерттелет. Бул Чагатай жазууму же алде Төтөмү? Чагатай жазуу. Чагатай жазуу. Эн Сардар болгон эн ана жакта да Сардар деп жазылган. Мына да Сардар деп жазылган. Кенесарынын адамдары болмогу мүмкүн эмес. Муну эн алдагы убакытта көрөмүз. Демек о жерде бираз адамдар зират бар болуп тур го. О жерде зират көп. Көп адам жерленген экен. Бирок жана бир гана кулуптас тур да. Бул жолу көн корган. Ол кайдан калай осы отуктан көзгө түшпөгөн. Ол энди ормандын арасына кирип калган. Ормандын арасында. Бунун негизи азыр о жерде бир курулуш нысандар түшкөн жок го. Жок, жок. Сол орманды отургузуп эгип, сонда анан айландырып ашык калдырып кетти. Сол жерде. Бурун эн буну билетин үлкөн кисилер болмаган ба? Мына бул зират экендиген. Буну билмедим мен да ошо. Мына калай болгондо да казак фольклору деген кезде анын көне дүйнөлөрүн жыйнау деген кезде эске түшөтүн эсимдин бири бул Абубакыр Дибаев. Өзүңүз билесиз. Әсіресе Әбубәкір Дибаевтың ең бір жауһарлы дүниесінің дені мынау қазақтың бабалар сөзі. Біздің енді 100 том болып шықты сондағы Әбубәкір Дибаевтың қаншама ерен еңбек сіңіргендігін біз білеміз. Қаншама жырлар, мәтіндер құнды-құнды. Сол қателеспесем осы былтырау деймін сіздің осы Әбубәкір Дибаевқа негіз жасаған сол кісінің қолжазбасының негізінде болған дүниенің бірі бұл осы Қарқаралы төңірегіндегі Исмаил Сұлтан нәсілі төрі заты. Хақында бір жазбаңызды бергеніңізді білем, оны біз Қазақстан тарихына арнай жазып порталымызға жүктеп қойдық. Осы нұда енді бұл ақ иесі өзің қарап шықтың, түсірдің. Осы жайында кеңірек айтып өтсең. Ол өзі мына өзі біз білмейтін көп екен адамдар. Көп. Исмаил. Енді соны жоқтау ғой. Бұны әйел жоқтап отыр ма? Әйел жоқтап отыр. Әйел жоқтап отыр. Әбубәкір Дибаев енді ол өзі башқұрт. Башқұрт деп атап. Башқұрт ұлтының өкілі, бірақ мына алаш ордашылармен етене байланыста болған. Өзі әскери адам болған. Содан кейін бұл бүкіл өмірін қазақ тарихын зерттеуге жіберген. Барлығы. Этнографиясы, тарихы, ән күйі, мақал мәтелі, сонын бәрін жинаған өлең жырлары бүкілін жинап көбін бастырып 100 ретке дейін бастырған бұл кезінде Қазан баспасынан. Мына жердегі бұл енді қырғыздардың жоқтау жыры деп жазылыпты. Бұрын енді қырғыз деп айтылды ғой. Е, біз қырғыз болып айтып қойды. Қырғыз қайсақ деді кейін. Сонда бұл Қарқаралы қаны дейді. Қарқаралы қаны Исмаил. Султан Исмаилдің қатынының жоқтауы дейді. Әйел сөйтіп айтады ол кезінде. Сонда жаңағы жерде бар, асылдығының белгісі бабаң жатқан қазіреттің қасында дейді да. Сонда ол жерде Абылай хан жатыр. Сонда Абылай ханның бұл бір баласы болып тұр. Немересі болып тұр. Баба деген немере болады ғой. Немере ме, шөбере ме? Сонда көп біледі ғой. Сонда жырақ атты. Сонда қара. Бұнда жаңағы мазмұнында айтады, сан мың жауды алдыңа сап айдайсың дейді да, сондай батыр едің дейді. Мына жасыңда, 7 жасыңда мынандай білім білдің, 8 жасыңда мынандай білім білдің. Бәрін оқыдың, бәрін білдің. Алдыңа көлденең адам шыққан жоқ. Асылымнан айырылдым деп жаңа жесірінің жоқтау ғой. Сонда ол жаңағы
орыстармен тіресіп тұрған кездер ғой. Сол кезде жаңағы не сияқты орыстардың батырларын дірілдеткен едің дейді ғой. Алдыңда бас иіп жататын еді. Деп нетеді ғой. Сонда бұл жаңағы біздің ешқандай жазбада Исмаил хан деген жоқ. Сол еді. Жоқ. Сол еді. Сонда енді о да алда ашуды күтетін дүние. Ол Исмаил кім? Соғырдай мақталатын. Осындай дәрежеде болған ататағын жазып тұрғанда ол кім? 30 жасында қайтыс болған екен. Бірақ неден қайтыс болған, кім екен жазылмаған жаңа жырда жоқтау ғой енді жоқтау. Жоқтау шығарған. Сол бұны Дибай сол кезде ел аузынан жазып шығарған екен. Өмірге Дибай бабтың басқа тағы қандай бір дүние? Жоқ, басқа бізде жоқ енді сол жаңа қолымызға түсіп қалған нелер ғой енді. Енді орысша нелерінде болу керек басқа тілдерде. Оны да алда мамандар өздері тағы зерттеп. Сіздерге сонда осы жұмыс процесіндегі бір нәрсені білгім келеді. Бұл арнайы сіздер мамандар шығып сырттан жинап алып келе ме? Жоқ, алда сіздерге қалай бұл жұмыстың жалпы процесі қалай? Сіздер арнайы іздейсіздер ме шығып? Жаңағы бағдарлама бойынша мемлекеттік архивтермен келісімшарт бар, олардікін аласыздар ғой сіздер. Иә, солардан барып іздеп, олармен жаңағы командировка дейді ғой. Сапармен барады, басшылық өзі айтады. Мына мынандай жерге бару керек, мынандай құжаттар әкелу керек деген сияқты. Олармен келісімшарт болады, содан барып ақтарып мамандар сол жақтың архившілерімен келісіп, сосын барып әкеледі. Сосын барып әкеліп, оны жаңағы офисін жасап, сақтауға түптеп тігіп өткізеді. Содан кейін барып жаңағы аудару зерттеу басталады. Жаңағы осы студияға дейінгі аралықта бір менің арасында ерекше бір айтқан дүниеміз бұл. Қазақ өмірді байланысты татар жазбасы қақында айтып өттіңіз. Осыға енді алдағы уақытта бұл кітап болады дегенде үлкен қомақты еңбек ететінін айттыңыз. Бұл енді қалай... мұнда бізде архивте жариялау баспа бөлімі бар. Сол жерде жаңағы шетелден отанына оралған құжаттар дейді. Соны осындай аударылған жинаған материалдардың бәрін сол кітап қып бастырып шығарады бізде. Жаңағы Әбубасқар бауырымыз дайындап отыр қазір. Баспаға баспаға жіберіп жатыр енді. Ал енді бұл архив қалай болғанда бір ұлы дүние ғой. Осыны енді жарайды, архив түсінікті, келген нәрселерді қарайсыздар, жазасыздар, түсініктеме бересіздер. Ары қарай енді осыны бір практикалық өмірде қолданбалы өмірде емес, сонда мектептің қатынастарыңыз бар ма? Бұл қалай ары қарай? Сонда енді сіздер ешін бір кітап қошы қарасыздар, ол сонымен тұра ма? Сонымен ашып жоқ, ол осы белгілі бір түсініктерді мектепке белгілі бір жаңса осы уақытқа дейін түсініктерді бізде қазір міне бұл ашық түрде жарияланып жатыр ғой. Архивтің өзінің сайты бар. Керек қылған адам келеді. Қарайды. Жалпы айтып отырған мына мектеп бағдарламасын енгізуге әрекеттер бар ма сіздер тараптарыңызда? Оны енді ол басшылық жағы шешетін дүние. Негізі солай болу керек. Болу керек, иә. Айта беріңіз. Енді бұл бір жазба, ол өзі 61 бет екен. 32 бөлімнен тұратын. Бұл да автор жазылмаған. Сол беттердің ғана көшірмесі келген. Бұны қарасаңыз енді татардың зерттеушілері, саяхатшылар дейміз ғой енді, сол кезде экспедиция қып шыққан бір адам жазған екен. Бұның енді басында бүйтеді, мына Россия дейді ғой, Россия қол астындағы түркілер дейді. Түркілердің ішінде қырғыз аталып жүрген қазақтар бар дейді. Бұдар барлық сол Россия қол астындағы түркілердің ішіндегі ең жауынгер халық дейді. Олар өздерінің жер үшін, мемлекет үшін, ұлт үшін кез келгенмен тіресе алады дейді. Бұдар ең мықты халық болды дейді. Бұл бірінші бөлімде сөйтіп келеді. Одан кейін бөлім-бөлімге кеткен, ары қарай оның салты, дәстүрі, қонақ күтуі, жоқтауы, неке, ештемесін қалдырмаған, бәрін жазып шыққан. Иә. Сосын мына жаман қала туралы. Орск дейді ғой қазір. Ор қаласы Орынбордан 220 шақырым қашықтықта орналасқан, жаңағы Ор өзені мен Жайық өзенінің қиылысында дейді. Бұл кезінде қазақтардың қаласы еді дейді. 15 мың жан саны болды дейді.
bunda. Kazaklar öte yukarı derecede turdu. Bul keyin o yerde okumuştular da köp boldu. Keyin mana jağa otarçılar geldi. Otarçılar kelgenden keyin bul burun imandı kalat deydi. İmamdar okumuştular, ulamalar köp çıkkan. Keyin jaman kalatandı deydi. Jağa orustar basıp alganın keyin. Sonra keyin barıp kazaklar o yerden azaydı deydi o. Odan keyin dünyasında endi o da öte bölüm köp koyun uzak. Bu yerden de Or qalası туралы айтты. Одан кейін біртіндеп мен қазақтың шұрайлы жерлерін басып алу. Жаңа отаршылдың орыстарды. Содан айтады бір кетіп бара жатып бір таудың етегінен бір керемет алтындаған қақпасы бар бір жерді көрдім дейді. Сол қасындағы жолдасымнан сұрап едім, бұл не десем, бұны бір орыстың полковнигі Kazaklardan tartıp alğan yer. Sol bul at zavodu deydi. Atpağa deken söz yürüdü. Sonday jan şurayıl yerlerin alıp berdin dep basqan. Odan keyin kende jer su ataulları aytıladı oda. Misal üçin jan Naman aulu deken aul bar. Ol Naman deken ülken aqsaqal eken. Naman aulu. İyi. Soğan bardık deydi qoy. Soğan bardık. Sonda o yerde bizde bir muğalim bastap jürdü deydi. Ol bala oqıtadı eken deydi. Kız balalardı bölük, ol balalardı bölük oqıtadı eken. Sonday taza qonağı var. Bizde sol aralatdı deydi qoy jaña eldi, eldi aralatdı deydi. Sonda olardın öte mädeniyetti, öte edepti, öte taza ekenin gördük deydi. Tıpkı jañağı bir üyge tüskende üydün içindeki jihazdardın qalay turğanı, qanday qalay jarasındılık bolğanı kiyim geçeği bärin aytkan. Odan keyin jañağı tanımaytın adamın kelip tüsüü deydi. Sırttan kez kelgen adam kez kelgen kazaktın üyine tanımasa da tüsü beret deydi. Üy iyesi karşı alıp koltuktan alıp tüsürüp üyine bastaydı. Al endi kabılday almaytın jağıday bolsa jönün aytat jañağı awırlık bir jağıday bolup jatsa, ölüm jitim bolup jatkan bolsa onda kelesi awulda siltep jiberet sizge deydi. Bälen bir jerge barıñız dep. Одан кейін қонақ күтуі дейді. Ештеңесін аямайды дейді. Не бар соның бәрін қонақ отырған адам жесе, соған қарап рахаттанады дейді. Бұл халықта дейді. Қайыршы болмаған халық дейді. Көрдіңіз бе? Қазақта қайыршы болмаған халық дейді. Жаңағы анау қабаққаналар дейді, асқаналар дейді, қалаға келеді ғой енді саудасын істеп. Сонда қазақтар арнайы ақшасын уақтап дейді, ұсақтап салып қояды дейді, қайыршыларға тарату үшін дейді. Көрдіңіз бе? Олар өліп бара жатса, аштан өліп бара жатса, бір үзім нан сұрауға намыстанады дейді қазақтар. Бұлар да қайыршы болмаған халық. Ал біздің татарлар бақырып айғайлап жолым шетінде отырады дейді, қайырлап. Сонда жаңа қазақтар келгенде арнайы сол қайыршыға тарататын көп ақшасын бөлек салып қояды дейді. Солар үшін. Ал енді бір қайыршы кеп, екі рет сұраса да оған ренжімейді дейді. Бере береді дейді. Көрдіңіз бе? Не тамағын алып береді, не сол ақшасын береді. Таратып шығады дейді. Содан ләззат алады дейді ғой. Одан кейін бұларда тілді жақсы сақтаған дейді сол кезде. Олар тек қана қазақша сөйлейді. Сол татар деп бізге тілін бұрып ежіктемейді. Олар өте таза сөйлейді. Одан кейін енді бүкіл саласын 32 бөлімде енді көп дүние ғой енді алда кітап шықса енді оқырмандар содан оқиды. Жаңағы ислам дінінің ықпалы туралы айтқан мысал үшін кейбір түрлі ағымдар болады ғой, соның ұшықтары келген жаңағы кейбір адамдар бірер жарым адамдар еріп жаңағы ән күйге шектеу салулар болды дейді сол кезде. Көрдіңіз бе? Ән күй билеуге, ән айтуға шектеу салып тыйым салып отырады. Бұл ислам дінінің жаңағы бір тармағының ықпалы еді дейді. Одан кейін мына татарлар арқылы неке шырағы деген дүние кірді дейді сол кезде. Ал кейін мына орыстардың көбейіп қақолдардың келуі, қазақтың ішінде қақол этносы деп жазыпты. Бұнда олардың келіп анау дейді, ең кішісін айтқанда өмірінде ауыз толып шөбежек көрмеген сиырларына дейін айтқан ғой, анандай шалғын шөпті көрген кезде дейді, қуанып кетті деген сияқты.
Oğlan ömründe onda iştene baylıktı görmegen, şuraylı yerdi görmegen dere şeyin. Kelip bärin basıp aldı dedi o. Çöpti doğru bir jinap aldı, sütti bitti. Sodan orustun alman salığı köbeydi. Mal basında tuyakka deyin alman salığı. Sonra ben kalkın jağıdayı ağırlasa bastadı dedi. Jağı ömür kete bastadı. Sol gözde 6 milyon kazaktı başı jazgan. Yes. 2 сомдан салык төлөйт дейт, сонда 6 миллион казак сонда жылына 12 миллион сом төлөө керек салыкка дейт. Сол ауырлык болду. Кешеги дүйнөсү калды. Мазмерем өмүр кетти. Энди сол ана ботка сыякты кара көжө тары кайнатып жейт. Соган зар болуп калды дейт. Онун адам карауга да жеркенет, бирок амал жок. Сол мен кары тойду туура келет дейт. Ал деген мен соңуна келгенде айтат го. Дегенмен бул канча казактын жагдай нашар болсо да, солардын арасына барын кеп турат дейт. Барын кеп турат дейт. Биздин татарлар казактарга чай кайнаттырып өзүнүн нанын сонун үйүндө жеп отурат дейт. Сондо комо кайнала бирине бир бермей өз өзүнүкүн тыгып жеп отурганда казактар солорго таң калып карап отурат дейт. Бирок бир нан сурамайт дейт алардан. Көрдүңүзбү? Ал намыс көрөт дейт. Al, en sol tamak birden bir etin bulsan onu tığıp boyat dedi. Balama, ana ülken göberim sandığına sak boyat dedi. Gördünüz mü? Keremet yazmış. Evet. Bu da şimdi JK'de kitap yapıp çıkardı mı? Yok, JK'de kitap yapmış. Sen arşivdeki audarılgan kujatlarımın birge. Başka da tilden audarılganlar var. Son beri. Otonun oralgan kujatlar degen seriye men çıkıp durat. Sizler sonu audarıp bulgana genestelerim mi? Баспасы жүрөт эмне? Жарыйланат. Баспага дайындалып жатыр азыр. Жукта чыгат. Биз сону мен бир аны сурап аткан иштей кызыкчылык оянып отур да энди. Автор белгисиз дейсиз. Сулай го. Я жаңагы мына жазбада автор жазылмаган. Үткөнү кезинде бул кужатты алган кезде жазылмаган да. Бул көчүрмөсүн берген, сол сырткы мукабасы калып койгон мисалы үчүн. Сонун аркылуу. Көчүрмөсү 1900 жылдар. 1800'дүн соңу. Ээ. Э 1800'дүн соңу 900'дүн басы го. 20-чы асырдын. Сол көздөк. Чөнөкү. Тагы да бир айрыкча бир атар дүйнөлөр барбы? Энди бар го. Бизде мисалы үчүн энди Чагатай төтө жазууга катышсын мен аудардым. Энди алды бийил да барып жатыр жан жакка шетелге барып келип жатыр мамандар. Солар акелип жаңагы архивге сактоого арналуу алынгандан кийин бул алда тагы да жалгаса беретин дүйнө бул. Әлі талай дүйнө келет. Әлі казакка катышты көптөгөн материалдар келет. Онун баары кезең-кезең менен аударылып, үздүксүз жарыяланып отурат. Ага, мынау тагы да убакыт тауып келген көңүлүңө алгысымды билдирем. Калай болгондо да бул да казактын Kadir Mirza'nın kayıtmak için okulu kuşak olgu ve tarihi kalın. O ciddet. İsterinizde sertlik deyim. Rahmet. Kundu kundu. Bağınağda mesela sol arkayıpten birge cana yesin. Mesela bir adam yesin. Mesela bir belli bir tarihte bir okuyanın ekeliğimizin kısıtırlık gibi bir deyim. Adamdır. Өлген адам тірілді етті болмаса да, оның ұрық, оның болмысы тірілді деген осы архивтер арап болу керек шаруа. Сондықтан сіздердің істеріңізге берекет тілеймін. Қазақ руханиятына оның өзі біз Есенғали айтпақшы шынжыры көп үзілген халықпыз ғой. Халықтың жетісі, халықтың шынжыры көп үзілген халықпыз. Үзілгізуге көп халықпыз. Сол жоқ тұткен деп жүрген әрекеттеріңізге ризамыз, дәл ризамыз. Әріде мынау руханиятқа қызмет істей беріңіздер. Рахмет. Тағы да мынау құрметті көрермен қауым, досы мен біздің бағдарламамыз тәмам.